Достар, сәлем. Біз бүгін Redmond мультиваркасында, осындай мультиварка, омлет немесе жұмыртқа жасауды үйренеміз. Ол үшін бізге керек заттар 5 жұмыртқа, кішкене тұз, жарты қасыққа жетпейді, және 80 миллиграмм сүт. Енді осының бәрін на чашкаға араластырамыз. Бес жұмыртқамызды шығардық. Енді осы бес жұмыртқаға тұзды қосамыз. Сосын жаңа сүтімізді қосамыз. Сосын бәрін араластырамыз. Редмондқа осындай бір ас қасықтай май құямыз қазанына. Сосын пицца деген режим бар. Қазір жақын көрсетейік. Мына жерде міне. Пицца деген режимді басамыз. 10 минут. Сосын мына қосу кнопкасын басамыз. Енді кішкене күтеміз. Қазан сығанша бір 10 секунд, 15 секунд. Міне біздің қазанымыз қызған сияқты. Уже жұмыртқамызды жаңағы араластырдық қой сүтпен, соны құя береміз. Ол дегенде бұның крышкасын жауып уақыт біткенге шейін күтеміз. Міне бізде бір минуттай қалды, ашып қарайық. Жұмыртқа толығымен пісті. Қазір мультиварканы өшкенін күте тұрамыз. Бір минут. Соңғы бір минут. Уақыт бітті. Енді біз жаңағы өзіміздің жасаған омлетті алып көрейік. Жұмыртқа міне осылай болып піседі. Көтеріледі кішкене. Түрі бәрі осындай. Достар, каналымызға жазылып кеттіңіздер, лайк басыңыздар, егер видео ұнамаса дизлайк бассаңыздар болады. Біз әлі Redmond-та, мына біз көргендей 120 рецепте бар, соның бір жартысындай жасап көреміз. Рахмет, сау болыңыздар.